біздің қоғамдағы жағдай. Жақсы іс менен жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару. Бір жақсы іс істеу менен жаман істі тоқтатуға байланысты мысалдар кетейік. Егер бір адам екінші бір адамды апаттан құтқарса, отқа жанып атқан жерінен, ит талап атқан жерінен, суға батып атқан жерінен, болмаса биік бір этаж үйден құлап бара жатқан жерінен құтқаратын болса, оның осы құтқарған ерлігін, я бұл жақсы іс, ерлігін өзгелер түсіріп алса, онда елдің бәрі осы жөнінде айта бастайды. Енді ондай оқиға жақын арада кездесті. Астана қаласында кішкентай қыз терезеге асылып қалған кезде, сондай бір ер жүрек тәрбие көрген бір бауырымыз оны құтқарды. Ол жай ғана құтқарды, бірақ сырттан көрушілер түсірді, сонымен жан-жаққа тарады. Сөйтіп, ар жағында жомарт кісілер пайда болды, оның еңбегін бағалады, шынында бұл үлгі тұтуға тұтатын істердің бірі болып табылады. Сөйтіп, оны әлеуметтік желіге шақырды, оған сұрақтар қойылды, оған адамдар үй, пәтер сыйлыққа тартты. Енді бұлар үлкен нәрсе істеді. Ол адам шынымен керемет жақсы істеді, ол бауырымыз. Біреудің өмірін құтқарды. Яғни оны дүниеде бір жақсылық істеді. Біреудің отбасына келетін үлкен қасіреттен сақтап қалды. Ал егер сен біреуді басына деп жатқан жерінен құтқарсаң, иттен таланған жерінен құтқаратын болсаң, осындай этаждан құлап бара жатқан жерінен құтқарып жатқан болатын болсаң, бұл үлкен ерлік болатын болса, ал егер сен адамды дозаққа түсіп бара жатқан жерінен құтқарған болсаңшы, кім бағалайды бұл нәрселерді? Оны Аллах Тағала бағалайды. Және де дінді түсінетін мұсылмандар бағалайды. Жоғарыда қойылған сұраққа жауап берілетін адамдар бағалайды. Оман ахсану қаулан мимман да'a илаллах. Аллахқа шақырған адамның сөзінен жақсы сөз бар ма дейді. Сол үшін бұл жерде өте мән беру керек болып қалады. Дүниенің ісіне шақырған өзінің адамдардың аты қалай шығады? Мысалға, Илон Маск десе білмейтін адам жоқ. Ең көп подписчик сода. Яғни оның негізгі істеп жатқаны технология. Аспанға спутник ұшырып жатыр, ракета ұшырып жатыр, ең бай адам деген сияқты, ең бәр адам. Тіпті сол Илон Маскке біреу оған сұрақ қояды. Енді аспанды көп зерттейтін адамдардың біреусі ғой біздің заманымызда. Ең танымал адам. Сөйтіп оған сұрақ қояды. Ал енді Илон Маск бір діндар адам болса керек, сұрақ қойған. Оның твиттеріне сұрақ қояды. Сен енді мынау аспанның бәрін зерттеп жатсың. Елдің былай айтқанда бүкіл әлемге лидер болыпсың, үлгі болып тұрған адамсың. Елдің бәрі саған қарап отыр. Енді сен дейді, осы жаратылыстың жаратушысы бар екенін жарияламайсың ба? Ана жүрегінің соғысы тоқтамай тұр, сол туралы бір ауыз айтып кетпейсің ба? Сен бәрін айтып жатсың ғой, осы туралы неге айтпайсың деген сұрақ қойылды. Оған ол thank you, рахмет сізге бұл сөзіңізге дейді. Бірақ дейді, оның берген жауабы не деп айтады? Мен дейді, ертең Құдайға сенбегендігімнен, Аллахтың айтқанын істемегендігімнен, Құдай жоқ деген сөз айтпайды. Құдайға сенбегенімнен, Құдайды мойындамағандығымнан дейді, дозаққа түсіп кеткен болатын болса, мен оған қарсылығым жоқ дейді. Өйткені менің білуімде дозаққа түсетін адамдардың саны көбірек болады екен дейді. Мен көппен біргемін дейді. Мен қарсы емеспін дозаққа бара беруге. Өзім ақ барамын деген сияқты жауап жазып жібереді. Енді бұл жаңағы бүкіл әлемнің миллиондаған адамдардың үлгі тұтып отырған кісі көп ұзамай артынша не болады? Оның енді семьясында үлкен жеке басында бақытсыздық көп қой енді, ақшасы көп болғанмен. Қанша әйел кетіп қалды қасынан. 5 баласының біреусі әкесінің атынан бас тартады. Оның дүниесі атаға қызықтырмайды. Жария түрде сотқа беріп бас тартады өзінің әкесінің, Илон Масктан. Фамилиясынан ауыстырады. Сөйтеді де не істейді? Ол ұл бала, қыз бала болуға шешім қабылдайды. Әкесі ештеңе істей алмайды. Осы уақытта әрбір күніге бірнеше рет қарапайым халықпен кездесіп, әрбір нәрсеге ерінбей жауап отырған адам, 9 күн Илон Маск жоқ болып кетеді. Елдің бәрі уайымдайды. Құса болып кетті ма, баласының несінен не қалды ма? Бірақ ол жазғанда баламның өзі таңдауы деген сияқты бір оған қатты қайғырмайтын деп жазады. 9 күннен кейін белгілі болады. Ол не істеген? Шіркеуге барған, Папа Римскиймен кездескен. Сөйтіп қалған 5 баласының біреусі кетті ғонда. 4 баласын ертіп сояқта жүреді.
Яғни айтқан кезде орыстарда мақал бар ғой, падающий самолет атеистом не бывает деген сияқты. Жәннат батқан кезде Құдайды тану қиын емес. Яғни ол аспанға спутник ұшырған кезде елдің бәрі танып тұр да. Бірақ Аллахты таныту бұл одан да жоғарғы нәрсе.